Тақырыптан ауытқымаймыз. Жыл сайын жаз мезгілінде жоғары сынып оқушыларын еңбекпен қамту ұйымдастырылады. Осыған орай, биылда еңбек жасағы құрамындағы оқушылар 4 сағат бойы жұмыс жасап табыс табалады. Толығырақ алдағы сюжетте. 14-ші маусымнан бастап Павлодар қаласында жоғары сынып оқушыларының еңбек жасағы жұмыс істей бастайды. Олар қаланың саябақтарындағы жасыл желектерді абаттандыру жұмыстарымен айналысады. Қазір іске 386 оқушы кірісті. Биыл жұмыс орнының саны екі есе өсті. Егер өткен жылы 2 маусым бойы 330 оқушы болса, яғни 1 маусымда 115 оқушы болды. Биылғы жылы 772 жоғары сынып оқушысы еңбек отрядтарына қосылды. Әсел Нұрханова биыл алғаш рет сыныптастарымен бірге жұмысқа тартылды. Айтуынша, бұл жұмыс туралы мектептегі ұстаздары айтқан. Осы жерге қасқым келгені, біз қоршаған ортамызды және қаламызды тазартамыз. Бұл маған ұнайды. Және осы бұл ақшаны мен өзіме жұмсаймын. Еңбек жасағының жұмысы 2 маусым бойы жүргізіледі. Әр маусым 15 күнге созылады. Оқушылар 4 сағаттық жұмыспен қамтылған, яғни таңғы 8-ден түскі 12:00-ге дейін жұмыс істейді. Қолына алатын еңбекақы сомасы 18 мың теңгені құрайды. Бақыт Нұрбисенбай, Әмір Ерланұлы, Ертіс ақпарат.